Жентте өмір сүрген Насреддин Рабгузи деген кісі болған. Қисасул Әмбия деген кітап жазады. Қисасул Әмбия деген пайғамбарлар баяны, яғни әулі әмбиелердің баяны деген сөзді. Жаңағы біздің ырым-тыйымдарға байланысты, сол Қисасул Әмбияда адам ата жерге түскеннен кейін 300 жылдан кейін Хаванамен жолықты дейді. Хаванамен кездесіп, екеуі қайтадан басын құрап, сол өмір сүре бастаған кезде адам ата Аллаға жалынып, жалбарынып, сана қылды дейді. Яғни, ғибадат жасап, құлшылық қылды. Соған жалынды. Сонда ан құсыңнан қорғайтын маған пана бер деді. Сонда Алланың бұйрығымен Жәбірайіл періште келіп, адам атамен екеуі үй салып етті. Ең алғашқы жердің бетіндегі үйді Жәбірайіл мен адам ата салып етті. Сол үйді салып болғаннан кейін шаңырақтан береке кірді дейді. Қасиет кие кірді дейді. Сонда келді де береке дастарханның басына жайғасты. Екі босағаға келіп ынтымақ жайғасты. Табалдырықтың астына келіп құт жайғасып етті. Сонда бала шағасын шұбыртып, Эбіліс малғын да келіп өтсі жерге. Сонда адам ата ашуланып айқайлады, сені кім шақырды, шық үйденді. Сонда Жәбірайіл періште айтты, ол да Алланың бұйрығымен келіп тұр. Сен оны қума, оған да бір бұрыш табылар деді. Бұрышқа отырып қой болмайды, тұрмыс құрмай қаламыз, ондай-ондай деген әңгіме болады да. Сонда ол бұрышты біздің қазақ жаңағылардың орны деп санағанда. Сондықтан соған байланысты біз бұрышты қайырып қояды. Қазақтың үйі дөңгеленіп салынғанының өзі де сол нәрсеге орын бермейміз дегеннен шыққан. Табалдырықты керме, баспа, босағаны керме деп айтады. Табалдырықты баспа дегенде құтымды басасын, есікті керме дегені ынтымағымды айырасын деген сөз қазақ. Әрбір сөздің өзінің мәні бар, мағынасы бар. Біздің қазақтың ырымындағы мынау шаңырақ кие санаймыз, қасиетті санаймыз. Өйткен себебі бүкіл қасиет пен киенің барлығы кірген жер өзі.